Армысыздар, жетсу арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтары. Студияда Мадина Бир қызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Бүгін көретіндеріңіз. Іле облыс экономикасын ілгерілетіп тұрған әр аудан 2019 жылы өнеркәсіпте 324 миллион теңгенің өнімі өндірілді. Бүгін Іле ауданының әкімі Амандық Баталовтың қатысуымен есептік кездесу өткізді. Работа нормальная. Вот. Когда я назначил сюда Бахдат Абдулмадженович, я думаю, не ошибся. Много делается, приходит, говорит, переживает. Талғарлық көппалалы аналар сөзден іске көшті. Мемлекет қолдауымен бірқатары кәсіпкерлікке бет бұрды. Өзінде көппалалы аналы болғандықтан осы жәрмеңке көрмеге ұйымдастыру қатыстым. Осы ұйымдастырғандарға көп рахмет. Шығыстың ұлы ойшылы ғалым Әл-Фарабиге 1150 жыл. Мерейтойдың ашылу рәсімі бүгін Алматыда өтті. Әлемнің 50 елінен Фараби танушылар мен ғалымдар жиылды. Енді осында ұсыныстар түсті, мысалы Болгариядан, мысалы Польшадан, Хорватиядан, Турциядан осы Фарабидің еңбектерін аудару, өздерінің тілінде аудару. Іле Алматы облысы экономикасын ілгерілетіп тұрған ірі аудан. 2019 жылы өнеркәсіпте 324 миллиард теңгенің өнім өндірілді. Бұл аймақ өндірісінің 33,5%. Аграрлық, құрылыс, әлеуметтік салаларда ілгері. Тиісінше іліліктерге құрметте талап та зор. Бүгін Іле ауданының әкімі Бағдат Қарасаевтың есептік жиынында қатысқан Амандық Баталов осылай деді. Облыс әкімі сапары барысында ауданда қоғамдық қабылдау өткізіп, бірнеше нысандар алады. Іле Кристаудан залға кіре берісінен ақ көрініп тұр. Алып баннерлері, алып өндіріс орындары табысына сәйкес. Облыс өнеркәсібінде 3-тен 1 бөлігін беріп отыр. Есептік кезеңде 21 өндіріс орны ашылып, 18-і ауқымын кеңейтіпті. Әлеліктер игі істерін стендтерге сыйғызыпты. Олар да үлкен, жоспарларына сай. Биыл 22 кәсіпорын іске қосып, 19-ын кеңітпек, 450 жұмыс орнын ашпақ. Футтаун деген 7,5 миллиард теңге, сонымен бірге Мистрал Энерджи, жаңағы күн сәулесінен алған электростанциямыз, оның құны 13,5 миллиард теңге, ол осы бірінші жартыжылдықта іске қосады. Сонымен бірге өздеріңіз білесіздер, мына жақында мемлекет басшысы, облыс басшысы алдымызға қойған үлкен жаңағы ауыл шаруашылық өнімін өндейтін ол ет заводын салу, Жетісу қой заводын салу осы біздің Іле ауданымызға тапсырма алғанбыз. Жұмыс бастап кеттік. Жалпы оның құны 25 миллион доллар. Облыс бюджетіне түскен қаржының 57% да іліліктер үлесі. 26 ірі және орта кәсіпорын, 11 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектілері бар. 2019 жылы 250 миллиард теңге салық түсірді. Әкім бірді екілісін көзбен көріп қайтты. Бірі озық технологиялы полимер БК. Автокөпірлер үшін полиуретан трек тетіктерін шығарады. 2000 тонна жүк көтерерлік өнімдері Астана құрылысында қолданыста. Және бірі металлстрой. Өндірістік азаматтық құрылыста мобильді техникалық ғимараттар жасайды. Мына цехті біз өзіміз жобаладық, өзіміз құрастырдық. Осыдан ақ мүмкіндіктерді көруге болады. Зауыт қуаттылығы жылына 800 тонна. 80 миллион теңгеге дейін салық төлейміз. Сұраныс көп. Қорғаныс министрлігі, Қазтелерадио, радио, Кисел, телекоммуникация салаларымен тығыз байланыстамыз. Әкім жартылай шикізат әзірлейтін цехта да болды. Оннан аса тағам түрінен 3000 тонна өнім шығарады. 100 адам еңбек етеді. Жалпы 2019 жылы Іледе 741 жаңа жұмыс орны құрылыпты. Инвестицияда әкімдер іскерлігін айғақтар басты индикатор. Бағдат Қарасаевтың жүзі жарқын. 80 миллиардқа жеткізіпті. Ендігі жоспар 90. Тоқтама деді Баталов. Батыл жоспарлауға қанаттандырып. Работа нормальная. Когда я назначил сюда Бағдат Абдулмадженович, я думаю, не ошибся. Много делается, приходит, говорит, переживает. Мы поддерживаем. Брауданның өзіне 10 миллиардов дали на бюджет развития деген. Это же здорово. Есть некоторые области, у них бюджет развития 30-40 миллиардов тенге. Бізде Брауданның өзінде 10 миллиардов тенге. Іледе назар аударар екі мәселе бар. Жер телімдерін заңды беріп, мақсатты қолдану. Олқылықтарды түзетуге нұсқау берді. Енді бірі көп қабатты ескүйлер. Зерттеп, Талғардағыдай газға қосу тапсырылды. Аудан бұл тұрғыда облыстық жоспарға енбей қалыпты. Әлеліктерде бірқатар проблемалар көтерді. Мәдениет үйін сұрағандарына 25 жыл. Құрылысын биыл бастаса.
қоғамдық көліктер ескі Алматы автопарктерінен талап етілсе, тағы екшеуі жолдар мен темір жол өткелдеріне қатысты. Соңғысының кептелісі шаршатыпты. Бүгінгі жағы ТОС-ы жасалып, оның проектке экспертиза Астанаға өткізілді. Осы март наурыз айының басында егер жағы заключение шығатын болса, біз ары қарай поездыға заявка береміз. Сонымен құқыда қалса, келесі жылға уже салуға ақша сұраймыз бюджетте. Жиын соңынан амандыққа басылы қоғамдық қабылда өткізді. 10 адам жазылыпты, 10 түрлі сұрақ қойды. Бірі Жұмабай қосанып, ақшиліктердің аманатын арқалап келіпті. Ақши ауылында 6,5 мың халық тұрады. Суды Междуреск ауылынан 72 шақырым бойы жеткіземіз. Сол труба 72-74 жылы салынған. Трубалардың тозығы жетіп, жазда су беру өте қиындыққа түседі. Сондықтан ауыл тұрғындары мені жіберіп отыр. Соған келіп, сол сұрақтармен кірген едім. Менің көзімше жыққаның басқына әкім тапсырма берді. Сұрақтың бірі мәселе ірі Қайрат ауылынан түсті. Жері талғардыкі, әкімшілік аумағы ленікі. 2700 тұрғыны екі аудан арасында әуре сарсанға түсіпті. Өзгелері орталық стадионды жөндеу, әкімшілік сотқа штат бөлгізу, жетігенде емхана мен жануялық жатақхана салғызу, ынтымаққа бұрылма, жол ашу, тағы басқа. Әкім әрбірінің шешіміне ықпал етуге даярлық танытты. Тоғы тері әкім іледен, ілеліктер әкіммен кездесуден жақсы көңілде қайтты. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданында нұрлы жер бағдарламасымен 20 отбасы баспаналы болды. Олардың дені бірінші, екінші топтағы мүгедектермен атына қамқорлығынсыз қалған балалар. Сондай-ақ үйлі болғандардың қатарында мүгедек бала асырап отырған жанұялар мен көп балалы аналар да бар. Гүлнар Қасенова алты баланың анасы. Ол бүгінгі дейін аудан орталығында пәтер жалдап келіпті. Үйгезегінде тұрғанына 6 жыл болған. Енді міне жеке баспанаға қол жеткізіп, балашағасымен қуанышқа кенелді. Кезекте тұрған адамдардың барлығына үй беріп атқанына, баспаналарының беріп атқанына рахмет көп-көп. Аудан әкіміне рахмет айтамын. Біріншіден бізге осындай баспана бергеніне, балаларымның осындай зәулім үйлер беріп атқанына. Жалпы Көксу ауданында жанұясында мүгедек бала бағып отырған 49 отбасы үйгезегінде тұр. Баспаналы болсам дейтін бірінші екінші топтағы мүгедек жандар саны 133 адам. Бұл күні осы санаттағы жандардың 9-ына баспана кілті табысталды. Олардың қатарында Ұлпан Биязилова да бар. 8 жыл кезекте тұрып, мүгедектік бойынша үй алып отырмын. Жаңағы әкімшілікке рахмет, президентімізге рахмет осындай. Нен бағдарламаны ұйымдастырып, біз сияқты жағдайы жоқ отбасыларға көмектесіп, үстіне жатқандарына. Қазіргі уақытта Көксу ауданы бойынша 800-ден астам азамат тұрғын үй кезегіне тіркелген. Олардың 125-і көпбалалы жанұя, 274-і зейнеткер және жалғыз басты аналар. Жергілікті биліктің айтуынша мемлекеттік бюджеттен тұрғын үй сатып алуға 160 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. 2020 жылдың көктемінде Көксу ауданында 60 пәтерлі және 20 пәтерлі екі көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Елімізде зейнетақы жинағы 500 мың теңгеге ғана жететін 5,3 миллион адам бар. Ал 1,6 миллион адамның зейнетақы жинағы 1 миллион теңгеге дейін жиналған. Бүгін еңбек министрі сенаторларды зейнетақы жинағын пайдаланудың ережелерімен таныстырды. Үкімет тарапынан президентке азаматтардың зейнетақы қорындағы жинағын пайдалану туралы мынандай ұсыныстар берілген. Біріншісі, жұмыс істеп жүрген азаматтың зейнетақы қорындағы жарналары оның жеткілікті шегінен асатын болса, оның белгілі бір бөлігін алуға мүмкіндік жасау. Екіншісі, зейнет жасына жетіп, зейнетақыларын алып отырған азаматтар жинағының 50% алуға рұқсат беру. Мысалы, әр жасқа өзінің тиісті қажетті сомасы болады. Осыдан асқанын алуға болады деп атырмыз. Мысалы, 30 жастағы ер азаматқа қажетті жарна сомасы 6 миллион 695 теңген құрайды. Себебі тағыда 33 жылдай оқысы зейнет жасына жеткенше жинауы мүмкіндігі бар. 50 жастағы ер адамға, мысалы, 7 миллион 244 мың. Ал енді зейнет жасына жеткен ер адамға 8,2 миллион теңген.
Өкінішке орай, елімізде мұндай сомасы бар азаматтардың саны өте аз. Сол себепті ведомство төменгі жалақы көрсеткішін 30%-ға дейін көтеруді ұсынып отыр. Төменгі жалақы біздің елімізде 42500 теңге. Ол аз ба көп пе? Ол өте төмен. Мысалы, бүкіл әлемде оны индекс келтсі деген бар, сомен салыстырады. Ол елдегі ең төменгі жалақының мөлшері, но орта жалақыға санаған кезде. Біздің елімізде ол 23%. Біз мына Евразистағы елдердің бәріне ұтыламыз, қырғыздардың ғана жоғарымыз. Хабарымыз жалғастырамыз. Қарасай ауданында жел шешектен көз жұмған 3 жасар баланың өліміне қатысты тергеу қорытындысы шықты. Облыс әкімі Амандық Баталовтың тапсырмасымен құрылған арнайы жұмыс тобы оқиғаның себеп салдарын анықтады. Осы істе салғырттық танытқан денсаулық сақтау басқармасы басшысының ана мен бала денсаулығын қорғау жөніндегі орынбасары мен Қарасай аудандық орталық ауруханасының басшысы Жамбыл дәрігерлік амбулаториясының дәрігер педиатры қызметінен босатылды. Естеріңізге сала кетсек, осыдан 1,5 ай бұрын Қарасай аудандық ауруханасында Ваня Михалкин қайтыс болған. Қапияда перзентінен көз жазып қалған Михалкиндер отбасының қайғысы көптің қабырғасын қайыстырған еді. Облыс әкімінің тапсырмасымен құрылған арнайы комиссия оқиғанға кінәлілерді ғана анықтап қоймай, сонымен қатар бұндай келеңсіз жайтта келешекте қайталанбау үшін барлық Алматы облысының емдеу мекемелеріне қателіктердің негізі анықталып, және сол бүкіл емдеу мекемелеріне таныстырылды. Алматы қаласында әлемнің екінші ұстазы атанған шығыстың ғұлама ойшылы Әбу Насыр әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойы салтанатты түрде ашылды. Шараға әлемнің 50 еліне меймандар жиылды. Олардың ішінде фарабитанушылар, Біріккен ұлттар ұйымы және ЮНЕСКО, Ислам ынтымақтастық ұйым өкілдері де бар. Салтанатты шарада мерекелік дата аясында биыл атқарылар жұмыс жоспары айтылып, философ жайлы тың дүниелер баяндалды. Мерекелік жиын алдында қатысушылар әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің бас алаңындағы дара тұлға ескерткішіне гүл шоқтарын қойды, есімін ұлықтап, рухына тағзым етті. Артынша бұл шара салтанатты жиынға жалғасты. Оны мемлекет хатшысы әрі әл-Фарабидің 1150 жылдық мерейтойын дайындау және өткізу жөніндегі мемлекеттік комиссияның төрағасы Қырымбек Көшербаев әл-Фараби мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтетінін жеткізді. Түркия, Иордания, Италия, Қытай, Египет, Болгария және басқа да елдерден өтеді. Сирия, Дамаск қаласындағы Әл-Фараби мәдени тарих орталығы мен музей үйін жетілдіру мәселесі қолға алынады. Сол орталықтың негізінде тәуелсіз Қазақстанның бас консулдығы мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің филиалы құрылатын болады. Әбу Насыр әл-Фараби осыдан 11 ғасыр бұрын қарап, қазіргі Түркістан облысында дүние келген. Бала күннен білімге құштарлығының арқасында Аристотельден кейінгі екінші ұстаз атанды. Шығыстың ғұлама ғалымы әл-Фараби әртүрлі ғылыми пәндерге негізделген. Ондаған тіпті 100-ден мың қолжазбалары арқылы адамзат өркениетінің дамуына зор үлес қосты. 200-ге тарта ғылыми трактаттың авторы. Алайда олардың әлі де ашылмаған ұрпақ қолына жетпеген еңбектері көп, дейді жиылған ғалымдар. Біз өткен жылы арнайы іссапарлар ұйымдастырып, Египет Араб Республикасында, Сирия Республикасында, Түркияның кітапханаларында болып, сол жақтағы қолжазбаларын қазір алып келдік. Олардың енді қазір сараптау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біздің қолымызда қазіргі мәліметтер бойынша кейбір трактаттары толық аударылмаған. Өйткені сол кездегі нұсқа бойынша аударылған, одан кейін басқа нұсқалары арқылы ол толықтырылады. Амстердамда, Голландияда екінші ұстаз философия заты ағылшынында осы Фарабидің еңбектері жөнінде еңбек шықты ағылшынында. Енді қазіргі кезде тағы біраз шет мемлекеттерде енді осында ұсыныстар түсті. Мысалы Болгариядан, мысалы Польшадан, Хорватиядан, Турциядан осы Фарабидің еңбектерін аудару, өздерінің тілінде аудару. Себебі Фарабиге тек қана біздің елде емес, әлем өте қызығып отыр.
Басқосуға 40-тан астам мемлекет өкілі қатысты. Олардың ішінде Әл-Фарабидің өмір жолы мен шығармашылығын зерттеп жүрген белгілі ғалымдар да бар. Өйткені ұлы ғұлама барша түркі тектес халықтарға ортақ тұлға. Әл-Фарабиға тікелей байланысты біз 3 жыл бойы қолжазбаларын, еңбектерін жинадық. Оны 4 тілге аудардық. Түрік, ағылшын, қазақ және орыс тілдеріне. Оған байланысты 3 үлкен симпозиум жасадық. Түркияда біз биыл ұлы ойшылдың шығармаларын насихаттау мақсатында түрлі іс-шаралар ұйымдастырамыз. Әл-Фарабидің мерейтойы аясында Париждегі ЮНЕСКО-ның штаб-пәтерінде Нұр-Сұлтан қаласында және Түркістан облысында ғылыми симпозиумдар өткізу жоспарланған. Оған әлемнің 40-тан астам елінен ғалымдар, Фараби танушылар қатыспақ. Сонымен қатар халықаралық экспедициялар, тарихи мәдени нысандарды жаңарту ісі, ғұламаның ғылыми еңбектерінің қайта басылуы қолға алынбақ. Әмина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы, Алматы. Әл-Фарабидің ел білмейтін қырлары көп. Оның философиялық, логикалық және әлеуметтік мәселеде жазған трактаттары ғалымдар назарында. Алайда қарапайым халықтың танымында жоқ. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында Илья Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде ғалымдар мен ғылыми қызметкерлер бас қосты. Мақсат – студенттерге Аристотельден кейінге екінші ұстаз атанған Әл-Фарабидің құндылықтары мен гуманистік идеяларын насихаттау. Жалпы биыл Шығыстың ғұлама ойшылының 1150 жылдық мерейтойына орай республикалық және өңірлік деңгейде 50-ден аса шара өткізу көзделген. Негізгі талқыланатын тақырыптар Әл-Фарабидің рухани құндылық идеялары, философиядағы адам және трактаттарындағы әлеуметтік мәселелер. Сондағы бір ерекше мәселе бұл еңбек мәселесіне жете тоқталады Әл-Фараби. Еңбек мәселесінде біз қазір оны қарекет деп атап жүрік. Жалпы халық пайдасын тигізу. Әл-Фараби идеясын жалғастыру барысында қарекет қыл пайдасын көпке тигіз дейді. Шынайы қарекет қылудың мағынасы адал еңбек арқылы халқына пайдасын тигізуді Әл-Фараби көксеген. Біз соны қазіргі таңда оны танып, қазақ жастарына дәріптеуіміз, түсіндіруіміз қажет деп ойлаймын. Хабарын жалғастырамыз. Талғарлық көпбалалы аналар кәсіпкерлікке бет бұрды. Енді олары жүргік пұлмен жәрдемақыға қарап отырмайды. Өз алдына іс бастап, мемлекет қолдауына жүгінеді. Күні кеше Тұзды Бастау ауылында алтын құрсақ аналардың басын қосқан алқалы жиын өтті. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі, жұмыспен қамту орталығы, сондай-ақ кәсіпкерлік палатасының өкілдері ақ жаулықты аналармен жүздесіп, кейбірінің жеткен жетістігін тамашалады. Ботагөз Өнербек қызы Талғар қаласының тұрғыны, 4 балаға ана. Ол үйінде алма піс, аузыма түс деп қарап жатқысы келмеген жан. Өткен жылы жұмыспен қамту орталығына бас сұғып, бизнес бастау бойынша арнайы курстан өтті. Мемлекеттік гранттың көмегімен бетерлі орталығын ашты. 6 ай бұрын мен бизнес бастауда көп балалы аналарға осындай оқулар оқытып жатыр деп жұмыспен қамту орталығына барып, сонда ақпарат алдым. Сол жерде мен негізгі мен мамандығым маникюр педикюр орталығын ашу болды. Соны сол бизнестен 505 мың теңге грант ұтып алып, бірінші ең басты мен 6 ай бұрын салонымды аштым. Осындай қолдаудың арқасында Іскержанның тасы өрге домалады. Салонды кеңейтіп, шаш түйіп, бет тазалаудан өзге түрлі емдік әрлеу жұмыстарында қоса қолға алған. Сөйтіп өзінен өзге 6 бірдей адамды жұмыспен қамтыды. Ал соңғы бір жарым айдан бері тюрбан орамалдар дүкенін ашып, табысын еселеп отыр. Базардан дайын күйінде сатып алып, өзі әшекейлеп безендіреді. Заманауи үлгідегі сәнді жаулықтарды бүлдіршін қызбаладан бастап, әжелерге дейін қалап алатын көрінеді. Алдыға қарай ұмытылу керек екен, талпыныс болса болады екен. Сұранысқа өте жоғары, бір жарым ай болды ашқанымызға. Осылардың бәрін жеке өзіміз тігеміз. Сондай болып жатыр, бірақ енді бұл қаладан алып келініп сатылып отқан қазақстандық бренд, бірақ енді Алла қаласа, біздер өзіміздің Талғарда сонда цех ашамыз деген ойымыз бар. Қоғам масылдықты қажет етпейді, керісінше белсенділікті талап етеді. Игі шараға арнайы келген жұмыспен қамту орталығының мамандары наурыз айынан бастап 17 мамандық бойынша тегін оқыту курсын ұйымдастыратынын жеткізді. Оған жұмыссыз жастар мен мүгедек жандар және көп балалы аналар да тартылмақ. Ал кәсіпкерлік палатасы өкілдері биыл да бизнес бастау курстарының жалғасатынын баян етті. Сертификатқа ие болғандардың 500 мың теңгеге дейін грант ұтып алуға мүмкіндіктері болмақ. Әрі көп балалы аналарға 4%-бен 20 миллион теңгеге дейінгі қомақты несие қарастырылған. Несиелеу шарттары да жылдағыдан жеңілдене түскен. Жер кепілге алынбайды. Жылжымайтын мүлік неде кепілге? Қазақстанның кез келген жерінде
тіркелген жылжымайтын мүлік болады. Ол сіздің туысқаныңыз бола ма, танысыңыз бола ма, досыңыз бола ма, нотариуске барады. Мына досы маған өзінің үйін кепілге беруге рұқсат береді деген қағазын алады. Өзінікі міндетті түрде өзінікі болу міндетті емес деген ол. 40 миллион деп бағалап берсе сізге, сіз 20 миллионға дейін ала аласыз деген сөз ғой. Кездесуге келген ақжаулықтылар олжалы болды. Өздерін қолдауға арналған мемлекеттік бағдарламалар туралы толыққанды мағлұматқа ие болды. Қарап жатпай, қарекетке көшсек деген ойға келді. Осында келіп, қандай мүмкіншіліктер бар көп бала аналарға. Өзінде көп бала ана болғандықтан осы жәрмеңке көрмеге ұйымдастыру қатыстым. Осы ұйымдастырғандарға көп рахмет. Не алдым бұл жәрмеңкеден? Яғни жалпы мемлекеттен қандай қолдау бар жас кәсіпкерлерге, оның ішінде көп бала аналарға қандай қолдау бар, және биылғы 2020 жылы қандай өзгерістер болып жатыр, жалпы көп бала аналарға қандай мүмкіншіліктері бар, сол туралы жалпы көп мағлұматтар алдым. Тұздыбастау ауылында бүгінде 428 көп балалы ана тіркелген. Қазірге жаңаша форматтағы әлеуметтік жәрдемақыға 156 адам құжат тапсырыпты. Олардың арасында кәсіпкерлікке қызығатындары да аз емес. Тоқетерін айтқанда біздің қоғам болам деген баланың ғана емес, ананың да бетін қақпай белін буып отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Үйде бала қарауымен отырған көп балалы аналардың өз кәсібін ашуға мүмкіндігі бар. Талдықорғанда ашылған жанұя қолдау орталығында күміс және алтын алқа иелеріне арналған бизнес тренинг өтті. Онда кәсіби қызметкерлер ақжаулықтыларға кәсіп ашу бойынша кеңінен ақпарат берді. Бизнес жоспар жасаудың қыр-сырымен бөлісті. Шараны ұйымдастыруға қала тұрғыны көп балалы ана Қарлығаш Сатыбалдинова мұрындық болған. Ол шаһардағы бала қарауымен үйде отырған аналарды WhatsApp-тағы топ арқылы шақырған. Оның ақпарынша мемлекеттен атаулы әлеуметтік көмек алмай күндерін күнелтуге болады. Ол үшін мемлекет ұсынған әлеуметтік жобаларды жақсы білу қажет. Еңбек бастау бизнес бағдарламасымен қайтарымсыз грант алу мүмкіндіктері мол екенін жеткізді. Көп балалы аналардың көкейтесті сауалдарына түсінді жауап берді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай пайдалы оқыту семинары алдағы уақытта да жалғаспақ. Мемлекет қазіргі таңда Сабез арқылы оқу оқытып жатыр. Тегін, одан кейін гранттар береді. Оның бәрінен көп аналар бейхабар. Сондықтан да осындай шаралардың арқасында аналардың білімі жоғарылап, кішкене көздері ашылып, осындай бизнес ашып, өздеріне гранттарын алса деген ниетім бар. Үй шаруасында әйелдермен араласып жүріп, кішкене өз-өзінің қорқыныштарын жеңуге, сосын осындай көмек алу үшін, жаңа юридический көмек болсын, жаңа не болсын, бизнес жайлы болсын, немесе психологический көмек болсын, соларды алып, сонымен келгем, сақа. Тәжірибе жинайын деп кішкене. Арнайы сабақ, арнайы бағыт бойынша оқып жатқан балаларға. Алғашқы медициналық көмек көрсету, өрт сөндіргішті пайдалану, мұздағы сақтық, өрт қауіпсіздік ережелері. Осындай бағытта өрбіген ашық сабақты жедел құтқару жасағымен апаттық медициналық қызмет өкілдері де Іле аудандағы кадет сыныбында өткізді. Кадет сыныбы 2019-20 оқу жылы Іле ауданы орталығы номері 7 мектепте құрылды. Қазір онда 27 бала оқиды. Болашақ құтқарушылар сала қызметкерлері және ардагерлермен жиі жүздесіп тұрады. Кадеттерге кәсіби тәжірибесімен бөлісіп, құтқару қызметінің қыр-сырын айтып, не үйренгендерін білді. Мен осы кадет сыныбына түскелі бері ембіріншіден дисциплинаға үйрендім, және де саптық дайындық, яғни шагат ету деген бір бөлек, оны да үйрендім. Және қоян қолтық шайқас үйірмесіне де қатысып, одан жарысқа бардым. Және де осы автоматты шашып жинадық, тир аттық, автоматты дәл көздеп аттық мешенге. Осы кадетке түскелі бері менің өмірім бұрынғыдан өзгерді. Құтқарушылардың кезекті шеберлік сабағын жедел құтқару жасағымен апаттық медициналар қызметкерлері өткізді. Онда төтенше жағдай кезінде алғашқы көмек көрсету тәсілдері, мысалы түтінге түскен адамға жасанды тыныс алу, немесе жүрек тұсына массаж жасау, сонымен қатар мұз үстіндегі қауіпсіздік шаралары, қызыл жалыннан сақтану ережелерін айтты. Балалар апаттық жағдайда өзін қалай ұстау керектігін білді, үйренгендерін өздері де байқап көрді.
бізде сабағы 7:45-те басталады. 7:45-те общий бұны сапқа тұрып, және де оқушыларды өз оқу орнына жібереміз. Ең бірінші бізде 8-ден 7:45-тен сағат 12:45-ке дейін білім сапасы бойынша сабақ кестесі бойынша сабақтар өтеді. Сағат 1:30-дан сағат 3:30-ға дейін 4-ке дейін біздің әскери сабақтар жүреді. Әскери сабағының тақырыбына бұлар саптық дайындық, азаматтық қорғаныс дейік, атыс дайындығы, тактикалық дайындық, және Қазақстан Республиканың қарулы күштерінің жарғыларының тақырыптарымен, сол тақырыптарымен өтеді. Іле ауданы төтенше жағдайлар бөлімі Алматы облысының төтенше жағдайлар департаментімен бірлесіп, осындай кадет класында сабақтар жүргізіп отырамыз. Балаларға нұсқаулықтар жүргізіледі. Өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау мәселелері бойынша және де қыс мезгілінде өздерін мұз айдынында, көлдерде, өзендерде қалай өз әрекеттерін қауіпсіздік ережелерін сақтауларын сондай сабақтар жүргізіп тұрамыз. Тәлімдік тағылымдық ашық сабақтан кейін оқушыларға департамент басшылығы тарапынан жас құтқарушы төсбелгілері табысталды. Шеберлік сағатынан жинаған білімдерін кадеттер қысылтаяң жағдайға тап болса, бір-біріне және өзіне көмек көрсете алады деп сендірді саладағылар. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Бүгінге келіскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.